Армысыздар ардақты ағайын, эфирде бойтұмар хабары. Бала деген балдай тәтті балапан, сен де оған жылы көзбен қарасаң. Өмірдің ол күн шуағы тараған, бала деген өмір сәні қаласаң. Шынымен де бала өмірдің гүлі, көздің нұры. Бірақ өкінішке орай, балалардың барлығы бірдей, бақытқа бөленіп отырдей алмаймыз. Әсіресе, бесіктен белі шықпай жатып, балалар үйіне тапсырылған бүлдіршіндердің тағдыры жанға батады. Біз бүгінгі хабарымызда Бурабай ауданында орналасқан балалар үйінің жұмысына, ондағы балғындардың жағдайы мен тағдырына тоқталмақпыз. Шучи қаласындағы балалар үйі 1945 жылы ашылған. Сол уақыттан бері талай жетімді бауырына басқан бұл мекеннің әлеуметтік маңызы жыл сайын арта түсуде. Қазір аталған сәбилер үйінде 5 топ жұмыс істесе, бүлдіршіндердің саны 30-ға жуықтайды. Бұл жерде айта кетер бір жайт, балалар үйіндегі сәбилер саны бір санмен тұрақталмайды. Балғындардың балалар үйіне жиі түсіп, олардың өздерін асырап алатын отбасылардың да жылдан табылуына байланысты болсан үнемі өзгеріп тұрады. 2017 жылы осы мекемеге 25 бала келіп, 38 бала шығарылды. Сол балалардың ішінде 34-ті жанұяға берілді. Бір бала ағасымен қосылып, Есіл ауданының балалар үйіне ауыстырылса, 3 бала денсаулығы бойынша әлеуметтік мекемеге ауыстырылды. Біздің мақсатымыз бұл балаларға денсаулығын нығайтып, арман қарар тәрбиелеп, жанұяға тапсыру. Сондықтан 16 жылғы мен 17 жылғы статистика бойынша түскен балалармен шығарылған осы мекемеден жанұяға жіберілген балалардың саны көбейіп жатыр. Жанұяға берілген балалардың саны көбейіп жатыр. Бұған біз өте қуаныштымыз. Мұндағы балалардың жас мөлшері де әртүрлі. Ең кішкентайы жаңа туған болса, ал ең ересек дегені әлі 4-ке де тола қоймаған. Яғни, бұл сәбилердің барлығы да ерекше күтіммен айрықша назарды қажет етеді. Соған сәйкес балғындардың денсаулығын шыңдап, олардың тиісті талапқа сай өсіп жетілуі үшін барлық жағдай жасалған. Біздің қазіргі тобымызда 5 бала бар. Кішкентай ең үлкеніміз 11 айлық болса, ең кішкентайымыз 3 айлық. Бұл балаларға бұл жерде өте жағдай жақсы жасалынған. Әртүрлі балалардың жас мөлшеріне қарай әртүрлі немен сместейміз ғой. Қосымша жаңағы смеспен тамақтандырылады. Және жас мөлшеріне қарай біздің жаңа 11 айлық балаға картошка, ет, жаңағы немен компот сияқты тамақтармен тамақтандырылады. Бұл балаларды 5-6 рет, кейде 7 рет тамақтандырылады. Барлық жағдай жасалынған, балалардың жас мөлшеріне қарай сабақтар өткізіліп тұрады, әртүрлі. Бұл балалардың бір жасқа дейін бұлар физикалық және психологиялық тұрғыдан тез дамайтын болғандықтан, бұлармен әртүрлі сабақтар өткізіліп, бұлардың жас мөлшеріне қарай қол моторикасын дамытуға және сенсорика сабақтарын өткізіп, осы балармен көп дайындаламыз. Шынымен де бұл жердегі жұмыс бірыңғай тәртіп негізінде жүзеге асырылады. Балғындардың ұйқысы мен тамақтануы, сергіту жаттығуларын жасауы барлығы да белгілі бір уақытқа негізделген. Балалар да бұл тәртіпке әбден төселіп алған. Бірақ балғындармен жүргізілетін жұмыстар күн тәртібіне бағынышты болғанымен, оларға бөлінетін назар мен берілетін махаббат мөлшері шектеусіз болуы тиіс. Өйткені балалардың аналық мейірімге деген қажеттілігі жоғары, дейді тәрбиешілер қауымы. Осы айтса өте әдемі болар. Жақсылықты не секілді, мақта секілді өздеріне. Сіңіріп алады. Қалай күліп келсең, олар да күліп бізбен жүреді. Балалар үйі отбасы орнын алмастыра алмаса да, балғындардың өздерін қамқорлықта екендіктерін сезуіне барынша жағдай жасауға тырысады. Мәселен, ай сайын балалардың туған күндерін атап өту рәсімі де осы ойдан туындаған.
Туған күн барысында балалар ойын ойнап, көңіл көтерді, биледі, ән айтты. Қызықты кештің соңында арнайы сыйлық жасалып, балғындардың қуанышы еселене түсті. Такие театрализованные представления мы проводим ежемесячно, чтобы детям устроить праздник для их души. Ведь душа, только добрая душа, она согреет другую душу. И есть такая очень крылатая фраза, что дети спасут мир, если мир защитит детей. Мы стараемся создать в нашем доме ребенка и построить таким образом работу, чтобы, в общем-то, наши воспитанники запомнили нас, чтобы они выросли добрыми, чтобы у них в их душах осталась вот эта теплота, которую мы вкладываем каждый день, по крупице, по частице, каждый из наших сотрудников. Шучи балалар үйіндегі әр топтың орны ерекше, бірақ десек те, үміт тобының жөні бөлек. Өйткені, бұл топқа тапсырылған балалардың ертеңгі күні өз әке-шешесіне оралатындығына сенім мол. Бұл үміт тобы 2005 жылы Сара Назарбаеваның көмегімен оқысының ашылған топ болып саналады. Бұл топтың мақсаты осы өмірде қиын жағдайға тап болған аналарға көмек ретінде. Статистикалық мәліметтерге сүйенер болса, 2016-2017 жылдары Шучинск балалар үйіне келіп түсуші, атана қамқорлығынсыз қалған балалардың саны 9%-ға кемісе, үміт тобына келушілердің қарасы керісінше 9%-ға артқан. Кейбір адамдар үміт тобының мақсатын онша көп түсіне қоймайды. Сондықтан бүгінгі айтарымыз, ол топтан қатысқан балалардан ата-аналары өздерінше ойлайды, мемлекет өзінің қарамағына біздің балаларымызды алып қояды деген мақсатта болады. Бірақ мемлекет тек қана сіздерге көмек көрсетеді. Ол топқа ең бірінші 6 айға дейін берулеріңізге болады. Одан қарай, арман қарай келісім шарт бойынша 3 жасқа дейін созып, өздеріңіздің барлық жанұяларыңыздағы барлық жұмыстарыңызды бітіріп, оқуларыңызды оқып, жұмысқа орналасып, балаларыңызды қайтадан қолдарыңызға алуға болады. Населениеміз әлі дұрыс түсінбей жатыр үміт тобының функциясын. Олар ойлайды, біз сол домалютқа балалар тапсардық, все бітті, балаларынан айрылдық деп. Үміт тобына балалардан ешкім айрылмайды. Өйткені балалардан сізді ата-аналарды айыру үшін соттың решениесі керек. Біз ол решенияны, бізде ол решения жоқ. Балаларды қалай бересіз топ, үміт тобына, солай баланы алып кетесіз, оған ата-аналарды құртамыз. Үміт тобына үлкен сенім артып келген аналардың бірі Жанар. Жас ана егіз қыздарды дүниеге әкелген. Көкшетаудағы перзентханадан шыққаннан соң барар жері, басар тауы болмаған, ол алғашында аналар үйінде тұруға мәжбір болған. Ол жерде 1,5 жылдай тұрған. Так как я родила в Кокшетаве роддоме, потом я услышала про Анна үйі, Кокшетаве есть. Меня вот направили туда, и я согласилась. Мне там все бесплатно, там обеспечивается, матери-одиночки там живут. Для детей все удобно все было. И вот я жила до 1,5 года там. После 1,5 года, как им исполнилось, я приехала сюда, в Щучинск. Жила в прошлом году у тети. Вот. Потом я услышала, что есть здесь, в Щучинске, дом ребенка. Группа надежды. Вот. Я вот потом услышала вот это вот, мне сестра, сестрой я посоветовалась, и я решила сюда отдать своих детей. Жанар қыздарын үміт тобына тапсырғаннан кейін, балалар үйінің ұжымы жас ананың жұмыссыз әрі дипломсыз екендігін біліп, қол ұшын созуды жөн санаған. Қазір Жанар балалар үйінде бала күтуші болып жұмыс істейді. Болашақта шаштараз мамандығын меңгеруді мақсат етіп отыр. Қалған 27 баламыздың 18-і сол үміт тобында. 9-ы ғана ата-анасының қамқорлығынан айырылған балалар, оның өздері мүгедек балалар. Сондықтан ол мүгедек балаларды да аяғынан қойып, жанұясына тапсыруға біз атсалысып жатырмыз. Былтырғы көрсеткіш бойынша екі баламызды солай аяғынан тұрғызып, реабилитациялық көмек көрсетіп, жанұяларына қайтардық. Yeah.
Естеріңізде болса, біз өткен жолғы хабарымыздың бірінде дәл осы Шучье қаласындағы балалар үйінде тәрбиеленіп жатқан Олег, Яков және Сергей атты үш сәбидің өмірі жайлы жете әңгімелеген болатынбыз. Қуанышқа орай, қазір аталған үш балғының екеуі өз жанұясына оралған. Бір кездері баласынан бас тартқан ата-аналар өздерінің қателіктерін түсініп, сәбилерін қайтарып алған. Ал Сергей болса, әке-шешесіне оралмаса да ағасын тапты. Мына кадрлар өткен жылы түсірілген. Бойтұмар хабары арқылы Олег, Яков және Сергей атты баланың әр қайсының тағдырына жеке-жеке тоқталып, сіздерді олардың тәтті қылықтарымен таныстырған едік. Олег деген бала, ол ең біріншінде тастанды бала болатын. Артынан біз ол кісілердің әке-шешесін тауып, 4 жасқа келгенде ол бала да ДЦП дейміз. Нерв жүйесі бойынша сал ауырымен ауырған бала болатын ең біріншінде. Ол балаға денсаулығын нығайтып, осында аяғынан жүргізіп, өзінің мынау әлеуметтік ортада өзін өзі социалдық жағынан қамтамасыз ететін жағдайға жеткіздік. Содан кейін ата-анасын тауып алып, оларға ол кісілер келіп, өз балаларын көріп, кейіннен атасымен, әжесімен бірге қосылып, былтырғы жылдың аяғында ол баланы өзінің жанұясына алып кетті. Үшінші деласын қарағанда ата-анасын тауып алғым келді. Телефон бір жыл іздедім, бір жыл жұмыс істедім сол баламен. Қазір каждый поликлиникада иінмен прикрепленияләр болады. Сол арқылы мен сол поликлиникаға шықтым, как читавтан, сол мамасының, шешесінің номерін тауып алдым, телефон сотовый. Звондағанда енді өзімді қиын жағдайда болдым, сұрақ бердім, сіз сол уақытта босандыңыз ба деп көрік Кішітауда. Я босандым, бірден болып қалдым ба деп ол сұрады. Сосын мен оны айттым, мен сіздің телефонмен сөйлесе алмаймын, сіз бізге келіп кетсеңіз жарайды деді. Ол айтты, кешке күйеуім келсін жұмыстан, күйеуіммен сөйлесем деді. Сосын кешке өздері маған звондады, сұрады, не себеппен бізге звондағансыз деп. Сосын мен айттым, солай-солай, сіз жолдасыңыз сол уақытта туыпты. Ер бала болыпты, сіз отказной жаздыңыз, ол сразу айтты, біз отказной жазғанда бізге айтты, баланың жағдайы кішкене қиындылау, өйткені бала өте ауыр туды. Сосын біз отказной жаздық дедік, өйткені біз баланы көтере алмаймыз, бізде условиялар ешқандай жоқ. Мен сосын айттым, сіздің балаңыз бізде, міне скоро 3-тен асты, тойға толады, сіз келіп қарап кетесіз балаңызды деп. Сосын телефонда бір 20 минуттай үндемей тұрды. Әкесі де, анасы да. Сол 20 минуттан кейін сөйлесті, сіз қайда боласыз, қашан келейік деп. Мен айттым, любой уақытта келіңіз, мен таңертең 5-ке шейін жұмыста боламыз. Мен болмасам, обязательно біздің бастығымыз болады. Біз қазір шығамыз деді. Я қазір шықпай қойыңыз деді, күн уже кеш болды, таңертең келсеңіз болды. Олар болмай кешке шығып, мында бір үйде қонып, квартирасын әдетіп, таңертең келді. Келді өзі келді, мамасы келді баланың, папасы келді, нағашы апасы келді. Келгенде енді баланы көрсеттік. Бала, енді олар 8 айында бала бізге түсті. Баланың жағдайы арасында қиын болды. Сосын мұнда келді, баланы көрсеттік. Мамасы, папасы енді жылады. Біз түсірілім жасаған кезде Олег енді ғана аяғын баса бастаған еді. Оның ауруынан айығып, сауығуына септігін тигізген іс-шаралардың бірі сылап сипау емекен. Олег 3 жылдай массаж жасадым. Шылдай, выходной только воскресенье болды, а так постоянно массаж, шалфаказ жасап, сөйтіп жүргіздім соны. Жүрмейтін бала, роддомда қалдырып кеткен, адам болмайды, жүрмейді деген баланы, соны жүргіздім. Ал мына сүйкімді сәби Яков болса, көрген жанды бірден баурап алатын. Сергей де өте сезімтал бала, олардың тағдыры болса, былайша өрілген. Яшаның келген себебі, оның ата-анасы временно ограничение келіп, то есть ограничение родительских прав через суд дейді. 6 айдан кейін олар сотқа беріп, баланы қайтарып аламыз деген заявлениелерін берді. Ол бала базада болды, 8 айда болды. 12 айдың ішінде соттың қағаздары шыққанша, решениесі шыққанша, соттан кейін бір ай тосамыз, решениесі
қашан в силу вступит деп. О, бала семьясына кетті, мамасы келіп алып кетті баласын. Сергейіміз семьяға кетілмеді, алдында айтқандай оның ағасы бар. Ағасы есеске дезге донда. Иткен үлкен ағасы барысы келмейді, екін баланы біз заң бойынша айрылмаймыз. Сережіміз су есеске дезге донға апардық. Ағасын енді танымайды, жылады. Ағасы таныды екен. Со бір, екеуіне, екі ұрпа бөлді, сосын бір ұрпаға. Екеуін бір топта бірге жүр қазір. Щучинскдегі балалар үйіне бұл осы уақытқа дейін барлығы 16 бала келіп түссе, 8 бала отбасына орналастырылған. Үміт тобына тапсырылған 3 сәби де ата-анасымен қайтаға ұшқан. Айта кетейік, өкінішке орай, үміт тобына тапсырып, кейін балаларынан бас тартатындар да кездеседі. Ондайлар болады. Мен да істейтін 4 жыл болды, сол 4 жыл ішінде 2 ғана анасы балаларына кетірмеді. Өйткені үш жылға шейін балаларын ұстады. Біз сөйлестік, психолог болумен жұмыс істеді, мен жұмыс істедім. Балаларын апаратын жерлеріміз жоқ деп, отказное заявление жазып, балаларын қалдырып кетті. Ну, балалар көп болған жоқ, өйткені балалар денсаулықтары оңды, олар семьяға кетті, приемный семьяларға. Атана қамқорлығынсыз қалған сәбилердің бірі 9 айлық Сергей мен 4 жастағы Әнуар. Бұл балаларды асыра балам деушілер болса, Щучинск балалар үйіне хабарласуларын өтінеміз. Ал балғындар жайлы тәрбиешілер тек жақсы пікірде. Бұл Пурик Сергей деген бала, бұл бала жаңағы асыра балушы адамдар болып жатса, асыра балуларына болады келіп. Бұл өте жақсы бала, өзі сондай шапшан, жылдам. Тез қабылдағыш, сондай жақсы бала. Екі баланың асырап алса деп отырмыз. Ол балалардың біреуіні уже әке шешелері табылып келіп жатыр. Екінші баланы өзімізді ойлап отырмыз. Ол балалардың да ата-аналасы табылады деп. Ол баланың да үйі семьяға тап болады деп отырған жағдайымыз бар. Щучинск балалар үйінің жанынан бұл тағы да 2 топ ашу көзделіп отыр. Қамқор және сенім деп аталатын бұл топтардың жұмысы да балалардың қамқорлықсыз қалмауына бағытталған. 2 топ ашамыз. Сенім тобым деген и қамқор деген тобымыз. Сенім тобымыз ол мүгедектер балаларға арналған топ. То есть сенім орысша айтқанда ата-анасының надеждасы болады. Өйткені біз мында сені топ ашқанда таңертең 8-ден келгенде кешке 8-ден баларын алып кетеді. Бәрі бесплатно болады. Тамағы да, памперсі да, уход да, педагогиялық жұмыстары, медициналық реабилитациясы, реабилитацияны полностью біз істейміз. Именно сол балаларға жеке. Сенім дегеніміз сол, надеждалары болсын деп, балаларымыз кішкене денсаулықтары дұрысталады деп. Екінші тобымыз ол қамқор деген тобымыз. Ол айтқанда екінші ол надежда сияқты тобымыз. Надеждада балалар круглосуточный болса, бұл қамқор деген тобымызда біздің қамқорымыздың астымызда болады балалар. Таңертең 8-ден бастап, кешке 8-ге шейін. Таңертең мамасы, папасы алып келеді, кешке 8-де балаларды алып кетеді. Өмірде қиын жағдайға қалған ата-аналары. Мысалы, бітте баламыз қолында жұмыс жоқ, тұратын жеріміз жоқ. Мысалы, қазір жұмыстар таңертең 9-дан 6-ға шейін. Сосын мынау тобымыз біз 8-ден ашамыз. Өйткені таңертең жұмысқа кетпей тұрып, баланы әкеп тастаса, кешке жұмыстан кейінге жатқанда баланы алып кетеді. Өйткені бұл балаларды тоже тастап кетпесін деп, сол үшін үкімет сол топ ашқан шығарды. Наша Таня горько плачет, уловила речку мяч. Тише Танечка не плач, но у Тони речку мяч. Мы поедем за водой, и тогда я мячик твой. Қадырменді көрермен қауым, бойтұмар хабарының бүгінгі көрсетілімін осымен аяқтаймыз. Сәбилер үйінде тұрып жатқан балғындардың қай-қайсы болмасын, үлкен бақыт қалайық. Олар әлі ата-анасының қасында жоқ екендігін сезіне қойған жоқ. Бірақ сәби жүрек жылылықты, өздеріне деген ерекше ілтипат пен мейірімді қажет етеді. Тастанды балалардың тағдырына шуақ болып төгіліп, олардың өмірін жылылыққа бөлеймін десеңіздер, хабарласыңыздар. Бала бақытына бірге болып, бойтұмар тағайық. Thank you.